Түркістан облысы Арыс ауданының диқандары биыл көкөністен 3 рет өнім алмақшы. Былтыр осы тың әдісті өңірдегі Келес, Жетісай, Мақтарал ауданының шаруалары қолданып, сәтті жүзеге асырған. Өнімділікті еселеуге бағытталған жаңа әдіс жайында тілшіміз Жандос Жұмабек айтып береді. Жердің бабын тауып, ауа райының қолайлы кезінде іске кіріскен мына арыстық диқандар биыл 5 гектар жерге 40 қабат еккен. Наурыз айында отырғызылған көкөніс қазір түйін байлап жайқалып тұр. Көктемгі алғашқы өнімге әдейі 40 қабатты отырғызамыз. Өйткені ол ерте көктемдегі суыққа төзімді келеді дейді шаруалар. 70 күнде пісетін 40 қабатты маусымның ортасында жинап алады. Одан кейін екінші кезеңде қияр мен қызанақ көшетін отырғызады. Қияр 40 күнде, қызанақ 50 күнде піседі. Оны теріп алғаннан кейін тамыз айында жерді қайта қопсытып, жүгерінің дәнін себет. Қазан айында жүгері де өсіп жетіледі. Алғаш жердегі отырмыз. Екі өнім алатындығымыз, бірақ үшінші өнімге алған емеспіз. Енді үшінші өнімге үлгеруге болады. Жүгерін біз енді оны пісіріп алмаймыз, оны бордақылап отқан малдарымыз бар, соған силске орып аламыз. Осылайша үш өнімімізді мына октябрьге шейін Құдай қаласа жинап теріп аламыз деген мақсатымыз бар. Бір маусымда жерден 3 рет өнім жинап алу аграрлық сала үшін де, шаруаға да тиімді дейді мамандар. Өйткені өнім көлемі артады. Мақта егуге қарағанда табысы да 4-5 есеге ұлғаяды. Бұл әдісті қазір облыстағы Келес, Жетісай, Мақтарал және Арыс аудандарының шаруалары сәтті жүзеге асырып келеді. Үш өнім еккен жағдайда 2 миллион теңге қаржы шығын кетіріп, 4,5 миллиондай теңге табыс алуға болады. Өткен айдың 20-21 жұлдызында семинар кеңестер өткізілді. Үш өнім алу жөнінде мынау Шаға Кентау қаласының Шаға ауылында 2 гектарға 40 қабат егілді. Одан кейін мынау жаңа Келес ауданының Бірлесе ауылында 6 гектарға үш өнім алу жөнінде осындай тәжірибе жүргізіліп, жер учаскесінде осындай көкөністер егілді. Енді жаңашыл әдісті өңірдегі Төлеби, Ордабасы аудандары мен Түркістан Кентау қалаларында да енгізу жоспарланып отыр. Ол үшін қазір аймақтағы диқандар тың тәжірибені шаруашылыққа бейімдеу жұмыстарын жүргізуде. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, қорытынды жаңалықтар, Түркістан облысынан.